бүгінге балдар бар. Ақтауда балалар отырған автобус түгі қалмай өртеніп кетті. Куәгерлердің айтуынша қоғамдық көлік ішінде 30-ға жуық бүлдіршін болған. Оларды жол жөнекей өтіп бара жатқан азаматтар шығарып алыпты. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Біз клефердеміз Арым Алталаш, басты жаңалықтар мен Қайырбек Баймырза алдымен аңдатпа. Көп күттірген шешім, зейнетақы жинағындағы артылған соманы депозитке аударуға рұқсат берілді. Еңбек министрлігі арнайы қаулы әзірлеп жатыр. Тәртібі жеңілдеді, көп балалы аналарға мемлекеттік жәрдемақы тағайындау жеңілдейді. Енді бір ғана СМС пен құжат рәсімдеп, банк шотын растауға болады. Басқа амалы жоқ. Кәсіпкерлердің дені қолда бар тауарларының құнын еселеп қымбаттатпақшы. Олар өнімдерін өткізе алмағандықтан осындай қадамға барғалы отыр. Төлем ақысына сот арқылы қол жеткізді. Пандемияның қайнаған кезінде жұмыста жүріп вирус шықтырған медбике өзіне тиесілі 2 миллион теңгені өндіріп алды. 16.90-нан бастап зейнетақы жинағын депозитке аударуға қайта рұқсат берілді. Сүйінші хабарымен отбасы банкі бөлісіп, Еңбек министрлігі арнайы қаулы әзірлеп жатқаны хабарлады. Енді тұрғындар әбігерге түспей, қордағы артық ақшасын өз керегіне жұмсай алады. Себебі бұрынғы шекті меже 1 сәуірге дейін ұзартылды. Толығырақ тілшіміз Айзат Қайырлыбек қыз айтуға дайын. Айзат, даулы мәселенің түйіні қалай шешілді? Қайырбек, ай басталар шу туғызған зейнетақы жайын айтпаған ауыз жазбаған қол қалмаған шығар. Халық петиция жинап, желідегі белсенділер арта түскен. Депутаттарда осы мәселенің ізіне түсіп, шешімнің шеке екенін мың қайтара айтты. Алайда сен қозғалмай, дау-дамайға ақыры президенттің өзі араласты. Мемлекет басшысы зейнетақы қорындағы шекті межеден асқан қаржысын пайдаланып үлгермеген азаматтарды қолдап, үкіметке бұрынғы шекті межені көтеру мерзімін 2022 жылдың 1 сәуіріне дейін ұзартуды тапсырды. Мәселенің түркінде үңілсек, 2 желтоқсанда жауаптылар ешкімге ескертпестен алдағы жылға қордан алынатын қаржының ең төменгі шегін бірден 82%-ға арттырып жіберген. Шенділер мұны ең төменгі жалақының 41%-ға, яғни 42.500-ден 60.000 теңгеге көтерілгенімен түсіндірді. Жаңа норманы естіген халықтың салы суға кетіп, баспаналы болам деген миллиондардың үміті үзілген. Миға қонымсыз сандар ғой. Кестені ашып қарасам, 20 жастағы бала үшін порог 3 миллионнан артық екен. Сонда ол 16 жастан бастап 65 мың теңгеден көп мөлшерде ақшасын зейнетақы қорына жіберу керек. Сонда ол, оның жалақысы, ай сайынғы жалақысы 650 мың теңгеден артық болу керек. 16 жастағы бала үшін 650 мың теңге жалақы беретін ол қандай жұмыс болады екен? Сол туралы түсінбедім. Жаңалық елде тараған бойда әдеттегідей зейнетақы қорының сайты қайта-қайта істен шықты. Ал халық жапа тармағай банкке ағылды. Себебі түсінікті, заңды төлемдерін алуға бірден 46 мың өтініш келіп түскен. Бұған дейін күніне тек 2 мың сұрау келсе, статистика күрт өзгеріп, бір аптада 170 мыңға жоқ адам ниет білдірген. Бір жолғы зейнетақы төлемдерін пайдалану ережелеріне өзгерістер қабылдау процесі жеделдетілуде. Біз депозиттерді толықтыру батырмасын 2021 жылғы 16 желтоқсанда қосуға және 4 демалыс күні арнайы шоттар мен депозиттер ашуға дайынбыз. Сондай-ақ бұл күндері клиенттерге техникалық қолдау көрсетіледі. Таңнан бергі сүйінші хабар осы, тәуелсіздік күні тұрғындарға қордағы артық ақшасын депозитке аударуға рұқсат. Жалпы бұған дейін өз жинағын 338 мың адам қолданып үлгерген, бұл шамамен 1 триллион 68 миллиард теңге. Ал келер жылғы жаңа шекті мөлшермен 1 миллионнан артық ақшасы бар салымшылардың тек 0,3% ғана қолдана алады. Согласно методике, 2022 жылдан бастап жұмыс істейтін 150 мыңға жуық қазақстандық зейнетақы жинағының бір бөлігін ала алады. Бұл азаматтардың 3 санатының бірі ғана, қалған екеуіне зейнеткерлер мен зейнетақы аннуитетін алған адамдар кіреді. Ел бойынша барлығы 582 мың адам бар. Бүгінде 6 миллионға жуық адамның зейнетке жинаған қаржысы 500 мыңға да жетпейді. Шамамен 1,5 миллион азаматтың 1 миллионнан асар аспас ақшасы бар. Бұл шамамен халықтың 70%. Келер жылы жаңа шектеумен бұл статистика есенелері сөзсіз. Мендегі ақпарат осы, Қайырбек сөз өзінде.
Түсінікті, маңызды хәм сүйінші ақпараттарыңызға алғыс. Еске салайымызмен тікелей байланыста болған Айзат Қайырлыбек қызып. Елімізде алтын алқа және күміс алқа иелеріне жәрдемақы тағайындау тәртібі өзгерді. Енді бұл санатқа кірген аналар тиісті жеңілдіктерін үйден шықпай-ақ рәсімдей алады. Бірақ бұл жаңалыққа көп балалы аналар аса қатты қуана қоймаған сынды. Олар жәрдемақы тағайындаудың тәртібін емес, түп негізін өзгерту керек деп санайды. Мәселен, үкіметтен бөлінетін жәрдемақының құнын көтеріп, тиісті пәтерлерді берсе екен деп тілейді. Сонымен жаңа регламент қандай, бұл тұрғыда демографтар не дейді? Мейрамгүл Салқынбаева айтып берсін. Әсия Есмұханова жеті баланың анасы. Қарағандылыға ел остан үш жыл бұрын күміс алқа марапатын әрең талай мекеменің табалдырғын тоздырып барып алғанын айтады. Бірақ атағы зор награданың пайдасын әлі күнге дейін көрмедім дейді. 18 мың теңгеден сәл асатын ақшаны үкіметтің көмегі деп айтуға аузым бармайды деп қапалы. Ол аздай тұрып жатқан пәтерді де қайырымды жандар сыйға тартқан айтуынша. Алтын алқа тапсырған жоқ, потому что пайда жоқ одан ешқандай. Күн салқан өзім білім қай жерде жатқанын әйтеуір білем, что бар екен. Книжкам бар, әйтеуір жасыл книжкам күн салқа деген. Қайшыма осы Қарағандыда үйлер салынып атыр. Сол үйлер кім алып атыр? Берілмейді емес, пәтер де жәрдемақы да бөлініп жатыр. Мәселен, биыл 443 көпбалалы отбасына 235 миллиард теңге жәрдемақы төленген. Мұндай көмек 4 одан да көп және студент балалары бар жанұяларға ғана тиесілі. Одан бөлек алтын және күміс алқа иегерлеріне автобуста жүріп тұру, медициналық көмек тегін беріліп, салықтардан босатылады. Ал жаңа регламент бойынша енді бұндай жеңілдіктерді проактивті, яғни кезекте тұрмай-ақ рәсімдеуге болады. Қазір кезде адамдар ауылдан қалаға ағылып жатыр. Қаладағы өмірдің қымбат екенін білесіздер. Сол үшін адамдар жұмысқа беріліп, бала туудан қашады. Сөйтіп, демографиямыз төмендейді. Қазір кезде Қытай елінде халық саны азайып барады. Біз сондай көрсеткішке түспеуіміз үшін көп балалы аналарды ынталандыруымыз керек. Ипотека жағынан көмектесіп, жәрдемақыны көбейтуіміз қажет. Үкіметтің бұған әбден әл жетеді. Ал сарапшылар демографияға атсалысқан жандарды қолдауға әлден күш жұмсауға жетті. Үкіметтің жәрдемақы сомасында бас-басына пәтер беруге де қауқары жетеді деп отыр Мақсат Имандосов. Сөзінше алдағы 8-10 жылдан кейін халық саны күрт төмендеуі мүмкін. Кейін оны қалыпқа келтіру қиынға соғады деп отыр. Көп балалы аналардың уақытын үнемдеу мақсатында министрлік осы жәрдемақыны тағайындау бойынша мемлекеттік қызметті проактивті форматта алуға мүмкіндік берді. Әйелдер кезекте тұрмайды. Олар мемлекеттік қызметтерді ыңғайлы уақытта және кез келген жерде алады. Көрсетілген қызметті алушы бір ғана SMS хабарламаға жауап бере отырып, жәрдемақыны проактивті рәсімдеуге келісім береді. Банк шотын растайды. Мемлекеттік қызметтер көрсету үшін қажетті басқа да мәліметтер мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерінен түседі. Демограф жоғардағылардың халықаралық тәжірибеге сүйенгені дұрыс дейді. Мәселен, Ресейде үшінші балаға төленетін аналық капиталының құны биыл 3 миллион 760 мың теңге болып белгіленіпті. Ал Франция елінде мемлекеттік бюджеттің 46% көп балалы отбасылардың үлесіне тиеді екен. Ал Беларусь елінен үйренеріміз көп. Мемлекет жас отбасыларды шаңырақ көтергеннен кейін 3 жыл бойына жеке пәтермен қамтамасыз етуді өз міндетіне алады. Мемлекет екінші бала туғанда пәтер құнының 50% үшінші бала туғанда 70%, төртінші бала туғанда 100% төлейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Атамекен бизнес арнасы. Келер жылы көп балалы отбасыларға төленетін жәрдемақы мен жүргек пұл көлемі артады. Қаржылай көмектің көбеюі айлық есептік көрсеткіштің 3063 теңгеге өсуімен тікелей байланысты. Соған сәйкес бала туғанда берілетін бір жылға мемлекеттік жәрдемақы ретінде алғашқы 3 балаға енді 116 мың теңге төленеді. Алтын, күміс алқа немесе бұрын батыр ана атағын алған ана даңқы ордендерімен марапатталған көп балалы аналарға ай сайынғы жәрдемақы да 19 603 теңгеге көбейеді. Тиісінше 4 не одан да көп құрсақ көтерген әйелдерге де тағайындалатын ақы мөлшері артады. Жаңа жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға аударатын жарнаның мөлшері де өседі. Осыған дейін дербес төлеушілер 2125 теңге аударып келсе, тегін ем алу үшін бұдан былай 3000 теңге төлем жасау қажет. Мұндай өзгеріс келер жылға ең төменгі жалақы мөлшерінің ұлғаюымен байланысты енгізілген. 2022 жылы жұмыс берушілер жалақының 3% төлесе, жалдамалы қызметкердің айлығынан әдеттегідей 2% ұсталады. Бұл өзгертулер жеке кәсіпкерлер мен ауыл шаруашылығы иелеріне және
жеке практикамен айналысатын тұлғаларға да қатысты. Олар қорға 1,4 ең төменгі жалақының 5% аударады. Яғни бұл 4200 теңгеге жетті. Өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтар үшін бірыңғай жиынтық төлем айлық есептік көрсеткішке байланысты. Сол себепті республикалық және облыстық маңызы бар қалалардың тұрғындары тегін медициналық көмек алу үшін 3063 теңге, ал елді мекен азаматтары 1500 теңге жарна салу керек. Естеріңізге салайын, жеңілдікке ие 15 санатқа жататын тұрғындарға жарнаны мемлекет төлейді. Несие тарихына өзгерістер енгізу уақыты қысқарады. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінен хабарланды. Яғни енді банктерді несие бюросына ақпарат беру мерзімі азаяды. Бұл қаржы саласындағы алаяқтармен тиімді күресуге сеп болу керек. Өйткені қазір несие тарихын жиі жаңартып отыруға IT қуаттылығы мықты банктердің ғана қауқары жетеді. Ал біздің елімізде шағын несие ұйымдары мен ломбардтар өте көп. Олардың жүйелері әрдайым несие бюросымен байланыста болып, несие тарихын онлайн режимінде жаңартуға мүмкіндік бермейді. Банктерден несие бюросына ақпарат беру мерзімін қысқарту керек. Өйткені біз бір адам қысқа уақыт ішінде бірнеше несие ала алатын фактілерді көреміз. Бұл оның жеке қаржылық жағдайына теріс әсер етеді. Өйткені қарыз жүктемесінің коэффициенті деген бар. Ол жиынтық кірістің 50%-нан, яғни азаматтың барлық көздерден алынған жиынтық табысынан аспауы қажет. Бұл ретте егер адам бірнеше жерден несие алса, онда оның коэффициенті өсуі мүмкін және қарыз алушының өзі үшін проблемалар туындайды. Батысқа қол жайып, памперс пен чипсы алғанша өзіміз өндірейік. Бірлесіп істеген істе береке бар. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің басшылары кезекті рет бас қосып, жоғарғы кеңесте осындай мәселеге тоқталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қолдайтын білдірсе де, бірқатар мәселеге көңілі толмайтын жеткізді. Бұл Еуразиялық одақ комиссиясындағы теңсіздік. Елбасы да бұл сөзге қосылып, бюрократияны жою қажеттігін ескертті. Толығырақ алқалы жиынды бақылаған әріптесім Арай Сүгірбай айтсын. Арай, кеш жарық. Биыл Қазақстан кеңеске төрағалық етті. Қандай мәселелер шешімін тапқан екен? Қайырбек, Қазақстан одақ елдерімен 5 бағыт бойынша жұмыс жүргізді. Бұл өнеркәсіпті күшейту, өзара саудадағы кедергілерді жою, көлік логистикасын дамыту, цифрландыру және үшінші мемлекетпен сауда экономикалық қарым-қатынасты дамыту. Осының ішінде кейбірі сәтті жүзеге асты. Мемлекет басшысы бұл бір күндік шаруа болмағанын атап өтті. Бірақ Қасым-Жомарт Тоқаев әлі де кейбір жайттарға көңілі толмайтынын білдірді. Бұл әсіресе Еуразиялық комиссияның жұмысына қатысты. Былтыр да президент одақта қадырлық теңдік жоқ деп айтқаны есте. Алайда әркім көрпені өзіне қарай тартуды қоймаған сыңайлы. Остается пожелать комиссии далее уходить от ненужной рутины и бюрократии. Комиссияға қажетсіз тәртіп пен бюрократиядан арылсын деген тілек қана қалды. Өкінішке орай отырыстарда тараптардың мүдделері ескерілмей құжаттар қабылданып жатады. Сондай-ақ күн тәртібіне енгізілмеген, оның ішінде Қазақстан үшін күрделі әрі шешуді қажет ететін мәселелер қаралады. Нұрсұлтан Назарбаев Тоқаевтың бұл айтқандарын растады, бюрократияны қою керек деп ескертуде жасады. Онсыз да шаруа шаш етекте, мәселен соңғы 3 жылда электронды қызметтерге сұраныс күрт артқан. Тоқаев сол үшін бірлесіп микрочип шығарайық деген ұсыныс тастады. Бұл машина жасау саласын бір жылға қоятынына сенім білдірді. Ал Беларусь басшысына бірігу мәселесі ұнады. Соңғы кезде ақш тарапынан көрсетіліп жатқан қысым көп. Соған ыза болған Лукашенко батысқа қол жаймайық, өзіміз өндірейік, өзіміз қызығын көрейік деді. Мы можем себя обеспечить всем необходимым. Хватит нам ориентироваться на западные памперсы и чипсы. Мы сами можем произвести даже это. Ақштан соқылаған санкцияны қабылдап жатқан Ресей басшысы Путин болса, биылғы төрағалықта Тоқаевтың тым белсенді болғанын ерекше атап өтті. Мәселеден бұрын алғаш одақтың қалай құрылғанын еске алды. Нұрсұлтан Назарбаевпен сағаттап сөйлескенін әңгімеледі. Одақ құрылар кезде Беларусь пен Украина қосылуға ниеттеді, бірақ кейіннен Украинамен бұл жоспар жүзеге аспаған. Биыл одаққа 10 жыл толып отыр. Мемлекет басшылары негізін қалаған Назарбаевты атаулы датамен құттықтап жатты. Благодарю вам. Благодарю за такую честь, что я почетный председатель. Готов служить. Спасибо.
Осы ретте Назарбаев Әзербайжанға Өзбекстаннан үлгі алып, одаққа бақылаушы ретінде қосылуға ұсыныс тастады. Ал Еуразиялық экономикалық кеңесін басқару құзыреттілігі енді Қазақстаннан Қырғызстанға өтті. Қайырбек. Арай Сүгірбай бізден байланыста болды. Сонымен Қасым-Жомарт Тоқаев Еуразиялық экономикалық комиссияның үйлестіру жұмыстарына көңілі толмайтын тұстарын айтты бүгін. Әр тараптың мүддесі ескерілу шарт деп тағы да қадап айтты. Есіңізде болса, былтырғы кездесуде президент интеграциялық жұмыс ұлттық құқықтық жүйенің ерекшеліктерін ескеруі тиіс деген еді. Сол кезде алдағы 5 жылға арналған даму стратегиясы жобасын ел үкіметтері мен парламентінің дербестігін шектейді деп, кейбір тұсын қайта қарау қажет деген ұсыныс айтқан еді. Бұл нені білдіреді? 6 жылдай қызмет етіп келе жатқан ұйымда әлі нақтылық жоқ па? Осы тақырыпта Skype арқылы байланыста тұрған саясаттанушы Оралбек Ереванұлы Ысқақпен талқылаймыз. Оралбек мырза, армысыз, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі байланысты тексеріп жіберейік. Есіп тұрсыз ба? Жақты мемлекет, 5 мемлекеттің мүдделері ескерілу қажет деп неліктен айтты мысалы? Бұның астарында не бар? Сіздің ойыңызша? Бұл одақ болғаннан кейін жалпы бір доминантты мемлекет болу керек қой. Бір доминантты мемлекет бұл Евразиялық экономикалық одақта біз білеміз Ресей бұл доминантты мемлекет. Сонымен регионды өңірлік доминантты мемлекеттер болады мәселен. Осы Орта Азияда доминантты мемлекет ретінде Қазақстан өзін кей жерлерінде жақсы көрсете алды. Бірақ та қазір таңда енді Қазақстан көшбасшылықты басқа мемлекетке берейін деп жатыр ғой. Өзін бұл Евразиялық экономикалық одақтың өзінің ережелеріне сәйкес. Бірақ та бұда тұрған ешқандай қорқыныш жоқ. Өткен бұл Евразиялық экономикалық одақ дегеніміз ондай әлемдік тараптан үлкен өзгеріс алып келетін ондай алпауыт ұйым емес. Бұл негізі бұрынғы посткеңестік мемлекеттердегі ұйым ғой. Өз құрамына басқа мемлекеттер тартқысы кеп жатқан. Евразиялық экономикалық одақты бір үлкен алып регионалды одақ ретінде көргеніміз дұрыс болатын шығар. Әлемдік масштабтан көрі. Өткені бұл жерде үлкен гиганттар жоқ. Үлкен гигант дегеніміз мәселен, өзінің өнімділігі жағынан үлкен жоғары деңгейде келе жатқан батыс елдері сияқты, ақыш сияқты, өзге де үлкен алпауыт мемлекеттер жоқ. Мәселен, Түркия сияқты. Жас, өз сөзіңізде Қазақстан өзін көрсете білді дедіңіз. Нақты қай жағынан? Яғни көрсете білді. Ол біріншіден атап кетсек, Қазақстан жақсы экономикалық серіктестік, жалпы экономикалық одақ ретінде көрсете алды. Ресейдің Қазақстанда көп тұтынатын тауарлары көбінесе осы Орта Азиядан ғана бірінші орында тұр тұтыну жағынан. Жалпы Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Түркмен елдерімен салыстырып көрсек, Қазақстанның тұтынатын келісімшарттағы саласы бойынша жоғары дәрежеде екендігін көре алдық. Және де, мәселен, Евразиялық экономикалық одақ аясында салынып жатқан көптеген экономикалық проектілер бар. Газ мәселесіне байланысты, энергетика мәселесіне байланысты. Бұл алып қараған кезде тағы да шекара мәселесіне келіп тіреледі. Бір қарапайым түркмен газ құбырының Қытайға өтуінде де Қазақстанның жері жатыр. Бұл алдымен экономикалық ұйымдардың тарапынан мақұлданып, сосын барып негізге алынатын секілді. Яғни экономикалық тұрғыда ол саясатқа керек пе? Сол мемлекет мұқтаж болып отыр ма? Сол бағдарлама, сол жоба аясына дегендей мәселе туындайды ғой. Және де тағы да өзге, мәселен, Ресей Орта Азияға шығу үшін ең алдымен өзінің экономикалық серіктесі Қазақстан арқылы шығады. Жалпы Қазақстан қазіргі таңда бұл Азияға шығатын Қазақстанның ең негізгі
қақпасы мен кілті сияқты. Жарайды, я, бұл жағы түсінікті ғой. Енді президенттің айтқандары ескерілу үшін қандай шараларды қабылдау керек? Еуразиялық экономикалық комиссия. Әр мемлекеттің өзінің дербес экономикасы болу керек сияқты. Ол Еуразиялық экономикалық ұйымнан бөлек, әрбір мемлекетте тұратын титулды нацияны анықтайтын өзінің ұлттық экономикалық дәстүрі болу керек негізінен. Сол экономикалық дәстүрлер белгілі бір тұрғыда, белгілі бір ұйымның тарапынан сол одаққа бірігу керек. Яғни оларды біріктіре алатын жалпы күш болу керек қазіргі таңда. Жалпы күш дегеніміз, яғни сол идеология тұрғысында барлық мемлекеттер топтасып жұмыс жасай алу керек. Идеологиялық, жалпы саяси миф десек те болады, идеологиялық мотив десек те болады, экономикалық ортақ сектор десек те болады, оны неше түрлі атпен атай берсек болады. Бірақ та ол мотивте әрбір ұлттың жекелеген көзқарастары ескеріліп, ешқандай халық аралық немесе мемлекет аралық келіспеушіліктер туындамау керек. Иә, түсінікті. Рахмет. Рахмет айтамын. Еске салайын, бізбен Skype арқылы байланыста болған саясаттанушы Оралбек Ысқақ. Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қордың қаражатын қазақстандықтарға бөліп беру ұсыныстарын ашық популизм деп санайды. Деловой Қазақстан газетіне берген сұхбатында елбасы кейбір оппозиция өкілдерінің сыни мәлімдемелерін теріске шығаратынын айтты. Себебі қор активтерін үлестіру ешқандай экономикалық нәтиже бермейтінін жеткізді. Кейбір оппозиция өкілдері ұлттық қор активтерін қазақтарға бөліп беруге шақырды. Бірақ бұл айтарлықта экономикалық нәтижеге әкелмейді. Мен мұндай мәлімдемелерді ашық популизм деп санаймын. Ұлттық қор сыртқа әсерге қарамастан еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Құлдырау кезінде ең маңызды мемлекеттік бағдарламаларды қаржыландырды. Ұлттық қор елбасы жарлығымен 2000 жылы құрылды. Бұл бастама келешек ұрпақ үшін қаражат жинау және шикізат нарығындағы өзгерістердің экономикаға ықпалын азайтуды мақсат етті. Оған ақша мұнайдан, пайдалы қазбаларды өндіруден, компанияларды жекешелендіруден, жерді сатудан түсіп отырды. Биыл қор активі 57,7 миллиард долларға бағаланды. Әрине, есепшоттағы қаражатта рекордтық деуге келмес, өйткені ондағы қаржы 2014 жылы 77 миллиард долларға дейін жеткен еді. Еліміз Кореяның жасыл экономика саласындағы тәжірибесін меңгереді. Бұл туралы елордада өткен көміртекті бейтараптыққа қол жеткізуге бағытталған екі ел арасындағы ынтымақтастықтық дөңгелек үстелінде айтылды. Париж келісіміне сай құжатты қабылдаған 195 елдің ішінде Қазақстан да климаттың жылынуын 1,5 градус деңгейінде ұстауға күш салуы тиіс. Әзірге біздің ел бұл жолда көп нәтижеге қол жеткізбегенімен, оңтүстік Корея көміртек бейтараптыққа ұмтылған елдердің ішінде көш басында. Сондықтан еліміз Корея тәжірибесіне жүгінбек. Қазақстан 2060 жылға қарай ауаны ластайтын көміртегінен толық арылуды көздеп отыр. Олардың көміртекті бірліктерді сатуда және қалдықтарды өңдеуде үлкен тәжірибесі бар. Оған қоса саланы цифрландыруда да көш басындағы елдердің бірі. Сондықтан бүгінгі жиында екі ел көміртекті бейтараптыққа жету жолындағы мақсаттармен бөлісіп, ары қарай энергетика саласын қалай дамытатынын талқылады. Осы тұста шетелде резонанс тудырған қазақстандық ғалымдардың зерттеулері бүгін басты тақырып бағдарламасында әңгіменің өзегі болатынын айта кетейін. Оны жаңалықтардан соң көре аласыздар, өткізіп алмаңыздар. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Қымбатшылық қыса түспек, елдегі кәсіпкерлер тауар құнын өсірмекші. Қазақстанның сарғыш кітабы жобасы жүргізген сауалнама қорытындысы осыны көрсетті. Пікір білдірген 500-ге жуық бизнес өкілінің 45% бағаны көтеруді жоспарлап отырғанын ашық айтқан. Бұл немен байланысты? Сарапшылар пікірін білген әріптесім Гүлжайна Өмірбек айтып беруге әзір. Гүлжайна, сонымен мәселе неде? Бұл бірінші кезекте инфляциямен байланысты дейді экономистер. Оның өте жоғары болуы тауар бағасына тікелей әсер етуде. Тіпті отандық өнім бағасы да өскен. Қазіргі кезде біздің отандық өнім қарқын дамып келе жатқан өнім таңдаймын. Кез келген салада ол өзінің отандық өнімін қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Негізі отандық өнімді таңдағым келеді, бірақ мен көп біле қоймаймын қандай отандық өнімдер бар екен. Негізі отандық өнімдерді менің ойымша көп жерлерде отандық өнімді таба алмайсың. Шетелдік өнім көптеп кездеседі.
Ол рас, себебі Қазақстанның сарғыш кітабы жобасы жүргізілген сауалнамаға қатысқан кәсіпкерлердің 29%-ға жуығы тауарларын өткізуде түрлі қиындыққа тап болғанын айтқан. Ал барының бағасы қымбат болуы шикізат құнының өсуімен байланысты дейді олар. Сонымен қатар әрбір 5-ші кәсіпкер теңгенің құнсыздануы бизнеске айтарлықтай әсер еткенін айтқан. Яғни импорттық инфляция сіз бен біздің қалтамызды қағып жатыр. Кәсіпкерлердің алдағы уақытта өнім бойынша біраз қысымға ұшырап жатқан, яғни өнімнің бағасы дәл осылай ұстап тұра беретін болса, онда жұмысшылардың еңбекақысын төлеуге қиналатындықтарын мәлімдеп отыр. Демек, алдағы уақытта белгілі дәрежеде өздерінің жасап отқан қызметтерін немесе өнімдерінің құнын арттырады деп күтуге болады. Осылайша сауалнамаға қатысқан 500-ге жуық кәсіпкердің 45%-ы алдағы уақытта өз өнімінің құнын арттыруды жоспарлап отырғанын жасырмаған. Сондай-ақ олар өздерінің қазіргі қаржылық жағдайына нашар деген баға берген. Әртүрлі қымбаттап жатыр. Мысалға, мынау мата 30%-ға қымбаттады. Ал бағанағы жиһаз 50%-ға қымбаттады. Бір жерлерде 100%-ға қымбаттаған жерлер бар. Өйткен шетелден келетін зат солай қымбат келет, мынау доллардың өсуі бар, оның транспортының расходы бар, және де мынау шетелден келетін заттың келетін өнім саны азайып кетті. Жұмыс күші демекші сауалнамаға қатысқандардың тек 7%-ға жуығы ғана биылғы жылдың 3-90%-да жұмысшылар қатарын жаңа мамандармен толықтырған. Бұл осы кезеңде қызметкерлердің санын қысқартқандардан 3 есе аз. Қайырбек, мендегі ақпарат осы. Рахмет, Гүлжайна. Ал еліміздегі тұтынушылардың басым бөлігі бөлшек сауда қызметіне көңілдері толмайды. Тұрғындар әсіресе тауарды өткізіп, ақшасын қайтаруда түрлі кедергілерге тап болады. Мұндай шағымдар былтырмен салыстырғанда 2 есеге артық. Мәселен, 2020 жылдың 10 айында 4530 шағым жазылса, биыл 10630 адам сапаға қатысты сын айтқан. Өткен 10 айдың қорытындысына сәйкес халықтан келіп түскен шағымдардың 55%-ы жеке саудадағы кемшіліктерді көрсетіп берген. Сондай-ақ тұрмыстық қызметтерге, әсіресе жиһаз жасаушыларға шағым көп. Көпшілік шаштараз, косметология және тұрмыстық техника мен үй жөндеу қызметтеріне разы емес. Үшіншіден баға комитет құзырына жатпайтын мәселелер және тіл саясатына қатысты жайттар жиі кездескен. Арыздың 5,3% электронды сауда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы төңірегінде болып тұр. Бұдан өзге әуе тасымалы қызметіне 186 шағым түскен, ал қоғамдық тамақтану орындары мен медицина саласына қатысты жайттар өтініштердің 1,1%-ына тең. Ақтауда жүк көліктерінің жүргізушілері жүкті тасымалдауға қатысты заңды қайта қарау керек деп санайды. Айтуларынша, қазіргі талап бойынша 10 тоннаға дейін ғана жүк тасымалдауға болады. Халықаралық тәжірибеде 30 тоннаға дейін рұқсат. Сондықтан қазіргі ереже бұл саладағы бизнес өкілдері үшін тиімсіз деген пікірде. Жүргізушілер осы орайда жүк көлемін ұлғайтуды сұрайды. Ал елімізде бұл бағыттағы тасымалға қатысты заң ережелері бұзылатын болса, оларға 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынады. Айта кетейін, жергілікті әкімдік Маңғыстау облысындағы тас жолдардың 95%-ы қазіргі стандартқа сай екенін айтты. Павлодар облыстық ауруханасына қарасты инфекция және тері аурулары емханасының құрылысы жырға айналды. Қазынадан миллиард теңгеден астам қаржы жұмсап салған ғимарат былтыр 1990-да пайдалануға берілуі тиіс еді. Алайда мердігер әлі күнге дейін тапсыруға асығар емес. Онымен қоса тендерді ұтып алған компанияның бұрын соңды әлеуметтік нысандар салмағаны белгілі болды. Салдарынан құрылыс сапасына сын көп айтылған. Әр жолы жұмыстан кем кетіктер анықталып, емхананы қолданысқа беру мерзімі үнемі шегеріліп келді. 60 науқасқа арналған корпустың қашан ашылатыны әзірге белгісіз, өйткені тапсырыс беруші тарап мердігермен соттасуда. Мы подали исковое заявление в суд. Біз мердігерді мемлекеттік сатып алудағы жосықсыз компания ретінде тану үшін сотта арыз бергенбіз. Қазір сот талқылаулары өтіп жатыр. Сонымен қатар мерзімінен кешіктірген үшін айыппұл төлеттіреміз. Негізі құрылыс жұмыстары аяқталған, қабылдауға дайын тұр. Тек аздаған ұсақ-түйек жұмыстары ғана қалды. Қостанайда пандемия кезінде індет жұқтырған медбике өтемақыға сот арқылы қол жеткізді.
Каукер Досова әділік іздеп бір жылдан артық табан тоздырған. Денсаулық сақтау басқармасы басшылары оның сөзіне құлақ таспапты. Енді бұл мекеме медбекеге 2 миллион теңге өтемақы төлеп, басқа да сотқа кеткен шығындарын жабуы тиіс. Сотта белгілі болғандай, Каукер Досованың төлемақыға берген құжаттарын денсаулық сақтау басқармасы уақытылы комиссия қарауына жібермеген. Осыған орай медбеке өзіне тиесілі төлемақыдан қағылыпты. Төлемдерін ұйымдастыру бойынша комиссияға талапкердің құжаттарын жібермеу жөніндегі жауапкердің әрекеті заңсыз деп танылды. Қостанай облысының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты бұрынғы медицина қызметкерінің Қостанай облысы әкімдігінің денсаулық сақтау басқармасы мемлекеттік мекемеге талабын қанағаттандыру туралы шешім шығарды. Сондай-ақ аталмыш басқарма қызметкерлерінің денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексті бұзғаны жайлы жеке ұйғарым шығарылды. Құзырлы орган мамандары енді медицина қызметкерлеріне тиесілі бір жолғы төлемдер қалай бөлінгенін сүзіп шығуы тиіс. Гүлнар Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Бұл уақытта Қостанай облысының тұрғындары Pfizer вакцинасын ақылы алуға ниетті. Басаяғы 500-ге жуық адам өтініш білдірген. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы мәліметті. Америкалық екпені аймақта тек 3 емханада салдыралады. Екеуі Қостанай қаласында, біреуі Рудныйда орналасқан. Қазіргі уақытта тегін Pfizer-ді 2800-ден астам өңір тұрғыны салдыртты. Олар жүкті, бала емізетін әйелдер мен кәмелет жасқа толмаған балалар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры ауқатты елдерге ескерту жасады. Оған жағдайы бар мемлекеттердің басқаларға қарайласпай, коронавирусқа қарсы екпенің үшінші дозасын жаппай салуға кіріскені ұнамайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қайтадан екпе салуды алдымен денсаулығы дімкәс азаматтардан бастайық, артығы болса оны кедей елдерге үлестіру керек деген еді. Алайда қазір әркім өз-өзін күйттеп әлек, қолда барымен бөліскен болғандардың таратқаны тым аз. Ковидтің жаңа штамы омикронды жұқтырғандардың 46% африкалықтар. Бүгінде аталған құрлық тұрғындарының 7,5% ғана екпе салдырған. Yesterday marked the one year since the first COVID-19 vaccines were administered. Кеше коронавирусқа қарсы екпенің қолданысқа шығарылғанына тура бір жыл болды. Біз сол кезде жыл өткен соң пандемия бітеді деп үміттендік. Алайда қайтыс болған азаматтар саны 3 есе көбейді. Кедей мемлекеттердегі жағдай өте қиын. Бүгінде әлем халқының 40% толық екпе алып үлгерді. Африкада бұл көрсеткіш бар болғаны 3%. Ал Қытай коронавирусқа қарсы 2 дәріні қолданысқа шығаратын болды. Ковид жұқтырған адамдарды тезірек емдеу үшін жедел қызмет еткен дәрі-дәрмек басқармасы оның тиімділігі жоғары деп сатылымға шығаруға рұқсат берген. Жаңа өнім жасы 12 мен 17 жас аралығындағы салмағы 40 келіден аспайтындарға жақсы көмектесуі тиіс. Оны ғалымдар коронавирус жұқтырып жазылған адамдардың антиденесінен жасаған. Алматыда тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған салтанатты концерт өтті. Шарада мегаполистің дамуына үлес қосқан қоғам қайраткерлері мемлекеттік наградалармен марапатталды. Еңбегі еленген алматылықтарға марапатты қала әкімі Бақытжан Сағынтаев пен сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев тапсырды. Салтанатты жиынға тілшілерімізге қатысып қайтты. Президенттің алғаш ант беру рәсімі өткен Алматыдағы Республика сарайында мерекелік концерт ұйымдастырылып, тәуелсіздіктің куәсі болған тұлғалар мен өнерпаздар қатысты. Олардың бірқатары түрлі наградалармен марапатталды. Жиынға арнайы келген сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев өз сөзінде егемендігіміздің жер жаһанға Алматыдан жария етілгенін айтты. Елордасы арқаға көшерілсе де, Алматы өзінің асқақ қалпын сақтап қалады. Сондықтан Алматының қай кезде де жөні бөлек, орны ерекше, деді спикер. Ел тарихының маңызды межесінде президентіміздің тапсырмасымен оңтүстік астанамызға арнайы келіп отырмыз. Осы ретте баршаңызды тәуелсіздіктің 30 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Біз үшін тәуелсіздіктен асқан қастерлі ұғым егемендіктен артық байлық жоқ. Тәуелсіздік біздің ең басты құндылығымыз. Алматы тәуелсіздіктің алтын бесігі. Осыдан 30 жыл бұрын ел егемендігі жарияланғаннан кейінгі тарихи саяси оқиғалар дәл осы қалада болды. Маңызды шешімдер қабылданып, азат елдің алғашқы құжаттарына да қол қойылды.
Алматы бұл тәуелсіздің көп байрағы тұңғыш желбіреген қала. Сонымен қатар Алмалы Астананың төрінде еліміз бен ұлтымыз үшін мәртебесі биік бірнеше аса маңызды құжаттар қабылданды. Олардың алдыңғы қатарында қабылданған мемлекеттің егемендігі туралы декларация, Қазақстан Республикасы мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңы, еліміздің конституциясы, мемлекеттік рәміздерді бекіту, қарулы күштерді құру, ұлттық валютаны енгізу сияқты мәні жоғары шешімдер Алматы қаласында жүзеге асты. Концертте карантиндік талаптар қатаң сақталды. Сахнада патриоттық әндер шырқалып, қойылымдар сахналанды. Тұғырлы елдің толайым табыстары тілге тиек болып, егемендікке арқау болған қаһарлы күндерді де еске алды. Тілегім қазағым бірлікте болсын, қазағым жерін сүйсін, қазақ қыздары, қазақ жігіттері елін сүйсін деп мен аман болсын, бірлікте болсын, дендері сау болсын, бақ, береке, бірлік, тірлік тілеймін қазақ еліме. Айта кетейік, тәуелсіздік жылдары Алматының аумағы кеңейіп бірнеше жаңа аудан бой көтерді. Қаланың экономикасының көлемі 13,5 триллион теңгеге жетті. Қала халқы 2 миллион адамнан асып жығылды. Бүгінде Алматы еліміздің қаржы, мәдени және рухани ошағына айналды. Оңтүстік Астанамызда бизнес үшін қолайлы климат қалыптасып, кәсіпкерлік субъектілерінің саны 94%-ға өскен. Жәния Әбдібек, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан. Шынықсаң, шымыр боласын. Бүгін Алматыда балалар мен жасөспірімдер арасында джиу-джитсудан халықаралық турнир өтті. Жарысқа еліміздің барлық өңірінен және көршілес Өзбекстан мен Қырғызстаннан 400-ге тарта спортшы қатысты. Тәуелсіздік күні қарсаңында өткен турнирді алматылық әріптесім Арнат Дүйсенде тамашалап қайтты. Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен өткен жарысқа тіл мықтылар қатысты. Оның ішінде әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан және балалар үйінің спортшыларына басымдық берілді. Оған қоса шетелдік атлеттер де бар. Жарыстың ашылу салтанатында сөз сөйлеген қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров қалада бұқаралық спорттың қарқынды дамып келе жатқан тілге тиек етіп, жарысқа қатысушыларға болашақта әлемді бағындыруға тілек білдірді. Ұйымдастырушылардың сөзінше, енді өсіп келе жатқан жасөспірімдер үшін осы сынды жарыстар үлкен тәжірибе. Бүгінгі балалар арасындағы, яғни 4 жас пен 15 жас арасындағы джиу-джитсудан осы мықты спортшылар келді деп айта аламын. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, ашылу салтанатында Біріккен Араб Әмірлігі Абу-Даби қаласында әлем чемпионаты атанған спортшылар келіп осы жарысқа қатысып жатыр. Яғни бұл жарыста бәсекелестік өте жоғары балалар арасындағы жарыста. Бұл жарыс енді осындай жарыстарда балдар шыңдалады. Біздің қазіргі Қазақстан джиу-джитсудың деңгейі өте жоғары. Ол өзі өздеріңіз куә болып жүрсіздер. Әлем чемпионатында, Азия чемпионатында біздің ұлттық құрама үнемі жүлделі орындармен келеді. Айта кету керек, тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай өткізілген шараны Сағадат Нұрмағамбетов атындағы Сағадат Батыр спорт клубы ұйымдастырды. Шаһарда әрдайым бұқаралық спортқа көңіл бөлініп келеді. Соның нәтижесі болар, жақында ғана Абу-Даби қаласында өткен әлем біріншілігінде алматылық Алан Хан чемпион атанып келді. Болашағынан үлкен үміт күттіретін Алан бүгінгі жарыста да бағын сынады. Жарыс жақсы өтіп жатыр. Мен достарыммен бүгін ойнаймын, күресемін. Тағы да бүгін мен семинарға қатысамын. Ол семинарда мен страйптар әлде пояс аламын сары. Айта кету керек, турнир барлық санитарлық талаптары сақтай отырып өткізілді. Жарыс жеңімпаз атанғандарға медальдар мен естелік сыйлықтар табысталды. Оған қоса қатысушылар білікті жаттықтырушылардың семинарына қатысып, джиу-джитсудың қыр-сырын меңгерді. Арнат Дүйсен, Рашид Жексенбай, Атамекен бизнес арнасы, Алматы. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Енді кезек басты тақырып бағдарламасында оның жүргізушісі Мейрамгүл Мәдәл әдеттегідей студияда. Кеш жарық. Қайырлы кеш. Мейрамгүл, тізгінді өзіңізге берем. Ал мен құрметті көрермен, демалыс күндеріңіз сәтті өтсін деген тілекпен өздеріңізбен қоштасамын. Зейін көтіндіңдеріңіз рахмет. Жақсылықта жолығайық.